Ұлы әкенің қасиеттері. Балалардың мақтанышы әке-шешелері. Нақыл сөздер 17 тарау 6 аят. Атақты жазушы Босуэлл өзінің әкесімен бірге балық аулауға барғаны туралы әңгімелейді. Кейіннен әкесінің осы күні туралы өз күнделігінде: "Бүгін балық аулауға ұлыммен бардым. Күнім босқа кетті" деп жазған бір ғана сөйлемді тауыпты. Босуэллдің көңіл-күйі қатты түсіп кетті. Сүлеймен: балалардың мақтанышы әке-шешелері дейді. Ұлы әкелердің мына төмендегідей 6 қасиеті бар. Біріншісі, ол қорғайды. Ол өзінің балаларын кішкентай кезінде күшімен қорғайды, ал өсе келе оларды сезім жағынан баулайды. Ол өз ұлдарына қыз балаларды сыйлау керектігін үйретеді. Өйткені өзінің қызымен кездесіп жүрген жігітпен әңгімелесіп тексереді. Екінші, ол тыңдайды. Өзінің шешесіне: "Менің қастарым әкемдікі сияқты қосылып өсіп қалды. Және адамдар маған бірдеңе айтқанда мен тыңдамаймын" деп бұрыл бала айтқаны секілді, тыңдай білу балаңыздың жүрегіне жол таба алатын өмір бойындағы көпір. Үшіншісі, ол мейірбан. Балаларыңыздың құшақтаудан артық еш нәрсе оларға қауіпсіз де құнды қарым-қатынас бола алмайды. Егер өзіңіз құшақ көрмей өскен болсаңыз, онда өз балаларыңызға осы қателікті қайталамаңыз. Төртінші, ол тәртіпке салады. Ол тәртіпке салып қана қоймай, өзінің тәртіптіліктің үлгісі етіп көрсетеді. Бесінші, ол көңілді. Ол өте жұмысбасты болса да, өз балаларымен көңіл көтеруге уақытын арнай алады. Есіңізде сақтаңыз: жүректің қуанышы бет жүзді жарқыратар. Нақыл сөздер 15 тарау 13 аят. Сондықтан балаларыңызға өзіңіздің жақын уақытыңызды сыйлаудан танбаңыз. Алтыншы, ол пәк жолмен жүреді. Тәубеге келгеннен бұрынғы атеист Ли Стробел: "Мен тәубеге келген кезімде 5 жасар қызым маған: 'Мама, мен Құдайдың әкеме жасаған жақсылығын маған да жасауын қалаймын' деп қызым Исаға сенім артты" дейді. Егер сіз балаларыңыздың алдында пәк жолмен жүрсеңіз, бүкіл жағдай өзгереді.